Ал Қызылордада сайлау учаскелерімен қатар тәулік бойы тынымсыз еңбек жасап жатқан қызметтер бар. Мәселен, облыс орталығындағы дәрігерлік жедел жәрдем станциясына таңертеңнен бері тұрғындардан 145 шақырту түскен. Қазір де жауапты мамандар түнгі ауысымда кезекшілікте отыр. Солардың бірі аға дәрігер Закира Әбдуллағызы. Ол түскі үзілісте сайлау учаскесіне барып, өз қалаған партиясы мен кандидаттарға дауыс беріп келді. Ал экзит пул әлеуметтік саяси сауалнамасы негізінде жасалған сайлау нәтижесінің алдын ала болжамын жұмыс орнында тікелей эфирден тыңдады. Адам өмірін арашалап қалуда шешуші сәттерге жиі куә болатын дәрігер еліміз үшін маңызды саяси бәйгенің бейресми қорытындысынан кейін өз ойларымен бөлісті. Сайлаудың алдын ала қорытындылары бойынша мен жаңа ғана Нұр Отан партиясына 81% дауыс берілгенін білдім және де мен бұған өте қуаныштымын, өйткені мен өзім осы Нұр Отан партиясына өзімнің қалауымды дауысымды берген болатын. Нұр Отан партиясы халық демократиялық партия болғандықтан халық үшін және де біздің жедел жәрдем қызметін жақсарту үшін әрқашанда қызмет істеп келеді және де алдағы уақытта да біздің қызметіміздің осы халық үшін арналғандықтан тағы да біздің назарында болатынына, біз үшін тағы да жақсы жұмыстар істейтініне сенімді білдіріп, осы партия өз дауысымды берді.